Сіздерме достар, бүгін біз математика пәнінен 375-ші есепті шығаратын боламыз. Біріншісі 1/185, 1/5-4. Яғни біз бірінші 1/5-4-ті айналдырып аламыз, 5-тен 9 шығады. Енді оның ондық бөлшекке айналдыру үшін 2-ге көбейтеміз, сонда 10-нан 18 болады. Ондық бөлшекке айналдырсақ 1/18, өйткені бізде бұл жерде жай бөлшекті ондық бөлшекке айналдырып алып салыстырыңдар деп тұр. Екіншісі, яғни мен айтпаппын қайсының үлкен екенін, сонда бұл жерде 1/185 үлкен болады. Қарап тұрсаңыздар, мына жерде сан жоқ, сондықтан мына үлкен болады. Екіншісі 0,2, 20-дан 3. Енді 20-дан 3-ті айналдырып алуымыз керек ондық бөлшекке. Енді 20-ны 5-ке көбейтеміз. Сонда 100 шығады, 3-ті 5-ке көбейтеміз, 15. 115, онда ондық бөлшекке айналдырамыз, 0,115 болады. Сонда бізде 0,2 саны 10-нан 2 саны үлкен болады. Өйткені мына жерде 0 болады, немесе 0 болады, немесе мына жерде 1 кіші, ал мына жерде 2 үлкен болады. Түрден кейінгі. Үшіншісі 9,145 тең 9,20-дан 9-дан. Яғни 9,20-дан 9-ды айналдырсақ 20-дан 189. Оны 5-ке көбейтеміз, 100-ден 945. Айналдырсақ 9,145. Сонда біз бұл жерде екеуі тең болады. Өйткені екеуі бірдей санмен тұр. Төртіншісі 25-тен 8, 0,125. 25-тен 8-ді айналдырып аламыз, 4-ке көбейтеміз, 132, ондық бөлшекке айналдырсақ 0,132. Сонда бізде 0,132 үлкен болады. Бесіншісі 3,5-тен 2, және 3,9. Енді айналдырсақ 5-тен 17 болады. Енді оны 2-ке көбейтеміз. Сонда 10-нан 34 шығады. Ондық бөлшекке айналдырсақ 3,10-нан 4. Алтыншысы 7,10-нан 7, және 7,4-тен 3. 7,4-тен 3-ті айналдырып аламыз. 4-тен 31 болады. 25-ке көбейтеміз. 100-ден 775 шығады. Сонда 7,175. Бұл жерде сонда бізде үлкені мынау екен, яғни мынау. Үлкені мынау. Манағын 5-шісінде үлкен болғаны 3,9, ал 6-шысында 7,4-тен 3. Егер ұнаса лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.